Быйыл Түркістан облысында 360-тан астам нысанның құрылысы жүргізіледі. Бұл туралы құрылыс басқармасының басшысы Тоқтар Үсіпәлиев мәлімдеді. Оның айтуынша, білім беру саласында 13 мың оқушыға арналған 33 нысанның құрылысы жүргізіліп жатыр. Ал денсаулық сақтау саласында 16 нысан іске асырылуда. Жыл қорытындысымен 15-і пайдалануға беріледі. Биыл Түркістан облысында жалпы барлық қаржыландыру көздерінен 866.4 мың шаршы метр тұрғын үй енгізу жоспарланған. Сондай-ақ 369 нысанның құрылысын жүзеге асыруға және 204 жобалық сметалық құжаттама әзірлеу үшін 156.9 миллиард теңге бөлінген. Бұл атап айтып кететін болсақ, білім беру саласында 33 нысанның құрылысын жүргізу, бұл 13 мың оқушыға арналған орын. Оның ішінде биыл 20 мектепті 4600 оқушыға арналған мектепті жаңа тапсыру жоспарымызда денсаулық сақтау бойынша 16 нысанның құрылысы іске асырылады. Соның 15-і пайдалануға тапсырылады деп жоспарлап отырмыз. Әкімшілік және мемлекеттік органдар ғимараттары бойынша 10 нысан құрылысы жүргіземіз. Осы жыл бойынша осы 10 нысанды тапсыру жоспарда. Мәдениет саласы бойынша 16 нысан, 14-ті ағымдағы жылы тапсырылады. Облыс көлемінде инженерлік инфрақұрылыммен және абаттандыру бойынша 132 нысанның құрылысы жүргізіледі. Осы 23-ші жыл 73-ші тапсыру жоспарымызда. Спорт және туризм саласында 21 нысан іске асырылады. Ал ауыл шаруашылығы саласында 5 нысанның құрылысы жүргізілуде. Ол келесі жылға өтпелі. Сондай-ақ 71 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп, жыл қорытындысымен 64 тұрғын үйді аяқтау жоспарланған. Нақты тоқталып кететін болса, 2022 жыл құрылыс басқармасы тарапынан 356 бюджеттік инвестициялық жобалар іске асырылды. Жыл қорытындысы бойынша 113 нысан пайдалануға тапсырылды. Қалған 243 нысан осы 2023 жылға өтпелі. Бұл жобалар іске асыру үшін бюджет тарапынан 129,5 миллиард теңге бөлініп, толығымен қаражат игерілді. Жыл қорытындысы бойынша 57 нысан тұрғын үйді тапсырдық дедік, бұл дегеніміз 3473 пәтерді құрап отыр. 228 мың шаршы метр. Қалған 71 үй бұл жаңағы осы жылға өтпелі, осы жылда тапсыру жоспарда. Құрылыс аяқталған 3473 пәтердің 753 пәтері жағдайы төмен және көпбалалы отбасыларына арналған арендалық пәтерлер. Бұл атап кетсек, бұл Түркістан қаласында 673 пәтер, Төлеби ауданында 60 пәтер, Қазығұрт ауданында 20 пәтер. Сонымен қатар 2720 пәтер әлеуметтік кредиттік тұрғын үй болып табылады. Бұл жаңағы тиісті отбасы банк арқылы жаңағы сатылымы іске асырылады. Өткен жылы Нұрлы жер бағдарламасын іске асыру аясында өңірде 128 үйдің құрылысы жүргізілді. Жыл қорытындысымен пайдалануға 57 тұрғын үй берілген, ал қалған 71 үйдің құрылысы жалғасын тауып жатыр. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.